Армысыздар, құрметті телекөрермен қауым. Араға апта салып тағы да сіздермен қауышып отырмыз. Бүгінгі біздің бас кейіпкеріміз танымал кино және театр актері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының актері Азамат Сатыпалды. Ассалаумағалейкум. Уәлейкумсәлем. Қалыңыз қалай? Аман-есен келдіңіз бе? Өте жақсы. Тамаша, Аллаға шүкір. Сіздерді көргеніме қуаныштым. Шақырғандарыңызға рахмет. Азаке, біздің бағдарламамыз балалық шаққа саяхат деп аталады. Мұны шыбық мініп шауып жүрген балалық шағыңызға саяхатқа дайынсыз ба баруға? Әрине дайынмын. Өйткені адам есейген сайын бала болғысы келеді. Сол балалық кез аңсайды, ол әрине оралмайтын кезі ғой. Сол үшін қашан адамның жүрегінде. Енді сіздің танымал актер екеніңізді талай кинодан, экраннан өзіміз сияқты кезіндегі бала болдық қой, сондай балалар сізді көріп жүр. Бірақ қай жерде өсті екен осы Азамат, қандай ауылда болды екен, қай өңірде туды екен дегенді көп біле бермейді. Сондықтан да сол жайында әңгімені бастасақ. Мен енді шынды керек, кіндік қаным тамған жер ол әрине оңтүстік өңірі, Жамбыл деген облыс. Құлан деген керемет бір ауыл бар, аудан үлкен, Рысқұлов ауданы. Соның шетінде шалғайында одан алыс бір Қорағаты деген совхоз бар. Сол Қорағаты деген совхозда дүниеге келдім. Сол жерде өстім, өндім. Әлі күнге дейін сол жерде біздің қара шаңырағымыз, бар балалық шағым сол ауылда өтті. Енді сенің ауылында болғанбыз. Иә, сондай жақсы ауыл. Бір шетте, бір берекелі, кішкентай ғана ауыл. Бірақ сол ауылда өсіп өндіңіз, енді мына отбасына келетін болсақ. Әке шешеміз, үйде қанша бала болды? Үйдің үлкенісіз бе, әлде кенжесісіз бе? Әлде шалмен кемпірдің қолында өскен еркесіз бе? Енді соңғы сөзіңіз өте дұрыс, еркелігім бар. Еркемін, ал оның себебі өйткені мен үйдің 9-шы баласымын. Әкем де, анам да Аллаға шүкір тірі, өз біргеміз, бауырларым да аман есен барлығы. Мен кенжемін үйде. Бойше бірақ 9-ы сыны дейді ғой. Сол сияқты ең кенже болғаннан кейін шынымен де мен еркелікке, мейірімге қанып өстім. Менің үстіме шыбын қонбаған баламын мен. Аллаға шүкір сол әкем мен шешемнің арқасында және де әрине Алланың арқасы ғой. Одан кейін бауырларымның бірлігінің арқасында, бауырларымның сол мейірімінің арқасында мен еркелеп өстім. Әке шеше деп айтып отырсың, сол әкеміз мен шешеміздің мінез құлқын айтып кетсең өзіңе. Біз енді әкем жаман деп айта алмайды ғой ешкім оны, құдай сақтасын, иә. Бірақ сол әкеміздің керемет мінездері бар ғой, әкеміздің шешеміздің ел сыйлайтын, мысалы үшін соны айтып отырсаңыз. Мен көбінесе әкем тәрбиесін алдым. Мен әкем қадыры құдайға шүкір 87-де. Әлі күнге дейін саналы, намазын оқиды, үзбеген адам, ойы озық, көкірек ашық, қай заманнан қалмаған кісі. Мен бала күнінен бастап сол әкеме бой түзеп өстім. Әкемнің маған «Әй, жақсы екен» деген сөзі бір халық қаһарманы деген атақ бергені бірдей болды, шынды керек. Әлі күнге дейін сол. Мен әкемнен ең үйренген нәрсем, ең бірінші ол киіну әдепті үйрендім. Әкем сол совхозда, ауылда тұрса да, сол бала кезімізде Ресейден, Москвадан киім алып киетін. Ол кісінің талғамы өте керемет болатын. Сол ауылдың адамдары әлі күнге дейін біледі әкеміздің киінуі. Барлығы ауылдағылар әкеме қарап бой түзейтін. Әке мынау түс пен түсті бір-біріне шатыстырмай үйлесім тапқызып кие білетін. Әлі күнге дейін мен эфирді, бағдарламада көріп қалса, менің үстімде киім, әй бала, мына киіміңмен сәл үйлеспей тұр екен, мына үстіңдегі бешпетіңді кимей ақ қой деп айтып отырады. Ал егер киім жарасып тұрса, бүгінгі киімің керемет болды, өте өзіңе жарасып тұр деп айтады. 80-нен асқан ақсақал. 80, әлі күнге дейін киім киеді. Мен әлі күнге дейін киім тіккізіп береміз. Киіммен үйге барсаңыз, шифонерді ашсаңыз, ішіндегі шляпсінен бастап туфлиіне дейін киімдер тұрады дейді. Мынаны ауыстырып кие салмайсыз ба десем, неге кимейсің? Мынау қоңыр туфли мен мынау қара көйлек үйлеспейді ғой. Болмайды бұны. Бұны өзінше кию керек деп жаңа әлі күнге дейін сөйтіп отырады. Менің бір үйренгенім сол. Мен әкемнің қатты шынды керек жаңа айтып ғой, тәрбиесін алып өстім деп әкеме бой түзедім. Қазіргі күнге дейін әкем сияқты болғым келеді. Әкемнің бір керемет бір қасиеті әкем балажан.
Балажан. Тоғыз баласын, тоғызын да басынан сипап, осы бетінен сүйіп, мүмкіндігінше мәпелеп өсірді. Бірақ дәл солай да қатал бола білді. Қатал бола білді. Талап қоя білді бізге. Еш уақытта бізге бір темекі шекпе, арақ ішпе, боқтама, үйтпе деп айтқан емес. Бірақ өзінің өмір сүру қағидасын соны үйретті. Мен әкемнің темекі шеккен, арақ ішкен, боқтаған көрген емеспін, естіген емеспін. Әкеміз сол бізге өзінің өмір сүру жаңағы талабы мен қағидасын бізге барлығын үйретіп кетті балаларына. Ерте намаз оқыды әкеміз. Мен көз ашып ес білгенде әкем намазға жығылып жатты, намаз оқып жатты әкем. Әкем әлі күнге дейін намазда, оразасын ұстайды, жаңағы кітабын оқиды, Құранын әлі күнге дейін жаңа Құран оқып, сол Құранның иірімдерін жаңағы үйреніп жатады негізі. Құдайға шүкір, сондықтан да мен 90% әкемнің тәрбиесіндемін. Енді әке көрген оқ жанат дейді, расында да сенің анау жүргенің, киінгенің экранда болсын, өмірде де болсын, мысалы үшін, мынау біреулер жаңа әртіс қана сөйтіп киінеді дейді де, мысалы үшін. Жай адамды сөйтіп, мысалы үшін, сіздің әкеңіз әртіс емес. Иә, бірақ өмірде жаңағы сондай салтанатты, салауатты киініп жүрген жүрісі бәрі жақсы, таза, түр-түсі келетін, мысалы үшін. Жай адамды сөйтуге болады. Жаңа сіз әкеміз сол намазды оқыды деп айтып жатсыз, әлі күнге дейін үзбей оқиды. Аллаға тәуба, сен кішкентай кезіңде, бала кезіңде бір анау ораза ұстаған кездері, немесе бір анау жаңағы ауыз ашарда Наурыз мейрамы дейді. Сондай кез есіңде ме сен? Әрине есімде. Мен енді күлеміз ғой десе де, әкемнің ең алғаш намаз оқыған есімде. Ол кезде ауылда ешкім намаз оқымайды. Ешкім намаз оқымайды. Совет Союз заман, Совет кеңес дәуірі, жаңағы қылышынан қан там тұрған кез, жаңағы атеистік дәуір, Құдай сақтасын енді. Сол кезде әкем ауылда ең бірінші бұл намазға жалды. Әкем намаз оқыған кезде бәріміз далаға шығатынбыз. Есікті сыртынан жабылады. Забордың ар жағында тұрамыз. Мамам, ағам, бәріміз не болды? Әкең намаз оқып отыр, бітсін. Намаз оқып біткеннен кейін ғана кіреміз. Егер намаз оқыпкен кіріп қалсаң болды, әкем айқайға бастайды. Намазымды үздіңдер, сендерге ойыншық па намаз, мен жаттай алмай жатырмын енді. Соның барлығы енді қазір енді ондай емес, бірақ сол кезде бір шынымен де бір намазға деген бір Аллаға деген бір керемет бір шексіз бір қалай айтсам болады, жауапкершілік болған екен. Одан кейін шешеміз де анамыз да бәріміздің аяғымыздың ұшымен жетіміз. Әкем намаз оқыды дегенде бәріміз үйден шығып кетеміз, сырт отырамыз. Одан кейінгі мысалы біздің ауылдың Наурызы. Енді қазіргі мен қалада жүргеннен кейін көп Наурызды білмеймін, бірақ біздің ауылда Наурыз бір айға созылатын. Бір ай. 21-ші Наурыздан бастап 21-ші сәуірге дейін. Одан кейін бір ауыл көше-көше болып бөліп алатын. Бір күн бір ауыл бір көшеде Наурыз болады. Бүкіл ауылдың ел жұрты бөлініп-бөлініп-бөлініп 20-30-дан сол көшенің әрбір шаңыраққа кіріп табалдырығын аттап, дастарханнан ауыз тиіп, құрандарын оқып, жаңағы бағыштап барлығын Наурыз көжесін жесе бір-біріне тілек айтып шығатын. Сонымен бір ай ауылда ауылдың ақсақалдарының тіпті жастарына дейін еңбектеген баладан еңкеген қарияға дейін бүкіл ауылға әрбір шаңыраққа кіріп, жаңағы Құран оқып шығатын. Сол кездегі бала кезімдегі Наурыз қалып қалды. Одан кейін бізде бір сондай бір бала мінез, бала сезім ғой, сол кезде көңіл бір, сол кезде Наурызда Наурыз көже ішек бір жасқа өстім деп өз өзімізді алдайтынбыз сол. Қазір мен 10-да болсам, Наурыз көже ішіп алайын, мен қазір 11-ге келемін деп. Сонда бір сенім ғой, сонда бір балалық сезім. Балалық сезім ғой. Ішіп аласың да, "О, мен 11-ге келдім, сен мен құрдасмын енді мен" деп. Сол сияқты сондай бір тазалық бір керемет кезең болды. Мен осы жақында ауылдарың қасынан өттім. Сіздің ауылдан өткен бір 10 жылда тағы бір ауыл бар ғой бір. Иә. Сонда кірдік. Жолдасымыздың жаңағы тірлігімен. Сонда бір көшенің жартысын жауып тастапты. Сол көшенің кәдімгіше жаңағы машиндер мына ары қарай бармайды машина. Не болып қалды десем, көше толған адам сөйтсем бір үй Наурыз көже беріп жатыр екен. Бір үй Наурыз көже беріп жатыр. Сонда бір 30 шақты үй жаңағы Наурыз көшеде жүр. Иә. Таң қалдым. Біз енді Наурыз көже бергенде біз қалада мысалы бір 15-20 адам келесі үйіңе қалған сыймайды деген сон келеді де кетеді ғой туған туысқан. Ана жерде көшелеп беріп жатыр да. Иә, бүкіл ауыл. Сенің балалық шағыңда сондай болған ғой. Сондай болды деген. Одан кейін шындығында да жаңағы сіз айтқандай ауылда асар деген бізді қазір мынау асар деген ұғым кішкене жоғалып бара жатыр ғой. Мына қалаға келгеннен бе ауылда асар деген өте керемет дамыған. Менің бала кезімде. Менің бір отбасының үйін жалғыз өзі соққанын көрмеппін мен ауылда бала күнімде.
Көршіміз үй сауып бастады ма, әкеміз қуып жіберетін. Бар, нағып отырсың үйде. Ана көршілер үй сауып отыр. Бар, көмектес бар. Ұят емес пе деп. Сонымен бәріміз ағаларымызбен барамыз да, бір күн біз көмектесеміз. Үйін көтерісуге, кірпішін қалап жаңағы, балшығын илеп жаңағы. Екінші күн екінші көрші барады, үшінші күн үшінші көрші барады. Сөйтіп ауыл болып бір жазда бір көршіміздің үйін көтеріп тастаймыз. Дәл солай ұғым жалғасып отыратын. Бір үйде жаңағы далаға ошақ жанып қазан қойылды ма, көршілердің келіндердің барлығы жапырлап, ешкім шақырмайды. Келе қалады. Келе қалады да біреу жаңағы от жағып атады, біреу нан илеп атады, біреу қамыр жайып атады. Соның барлығы бір бірігуден болды, бір асар бір, жамағат бір. Берекесі бар, көп түгірсе көл болады дейтін негіз. Балалшаққа қайтып кесек, өзіңнің балалшағыңа, ауылыңа. Енді қазымсасын бір балалық шағым деп есіңе түсірген кезде менің кішкентай кезімде ойнайтын бір ақжон деген жеріміз болды. Біз сол балалар сол жиналып футбол ойнаймыз, басқа ойындар болсын, жаз болса футбол, қыс болса шаңғы дегенде біз енді Өскеменде қар көп қой. Сендерде, сен сол балалық шақ деп есіңе түскен кезде өтіп баратқанда әнүре тасты танушы едім, анау деген ағаштың түбінде отырушы еді дегендей, сондай бір жер бар ма сен достарыңмен жиналатын? Әрине, бізде бір қазір енді ол жер жоқ кетті. Мен балалық шағым өскен біздің ауылдың шетінде МТФ болатын. Сиыр фермасы дейді ғой, сиыр фермасы. Сонда менің жаңа үлкен ағам сол жерде жаңа управляющий болды да, жаңағы жеңгем даярка болды. Сонда біз соған баратынбыз көп, МТФ-ға жаңағы. Ол да бір аргетсе бір алты ақ үй, үшеуі үстінде, үшеуі астында. Сол жерге бәріміз жиналамыз, кешке таман жаңағы тығылыспақ ойнаймыз, жаңа қораның базының ішіне кіріп кетеміз, жаңа тығылыспақ ойнаймыз, бір-бірімізбен жасырынбақ ойнаймыз, сөйтіп сол жерге баратынбыз біз көбінесе. Қазір ол жер жоқ. Бәрі тарап кетті, бірақ орны ғана қалды. Мен ауылға барғанда міндетті түрде 15 деп қоямыз ол жерде. Міндетті түрде көлігіме мініп, сол жерге барып қарап отырамын, жаңа біздің тұрған үйді, ағамның тұрған үйді. Одан анау жерге барып жаңағы баздың тұрған орнын қараймын. Сол жермен жүргірген кездерімді қараймын. Шынымен өте керемет. Бірақ енді былай қарасаң, сол кезде бірімен бір үйдің арасы алыс сияқты болып көрініп тұрады. Иә, үлкен болып көрінеді. Үйден қашқан кезде айналып қашқан кезде, ал қазір қарасаң, бір-біріне жабысып тұр. Бір 5-6 метр сол. Сол жерлері бар. Шынымен білмеймін енді, мен барған сайын сол жерге соқпай, сол жерді көрмей кетпеймін. И барған сайын бір қарап отырып көзіме жасалып қалады. Кішкентай кезінде арманда фантазировать еткен кездерің болды ма? Не болам, қандай болсам екен, мен мынандай болсам екен деп жаңағы, немесе достарың жинап алып соларға бірдеңе айтып ойдан ойлап шығарып сондай кездерің болды ма? Ойындар болды ма? Мен енді кішкентай кезімде шынымды айтсам кино түсіретін. Балалар сол жаңағы бір 5-6 достарымыз бар. Жаңа сол 15-тің қасында мен жаңағы айтам, бүгін кино түсіреміз деп жаңағы. Сонымен бәріміз кім, ол кезде кино не, Бандуған Хамид, сол болмаса жа Қыжыбек, атаманның ақыры. Бір күні атаманның ақырын түсіреміз. Әр балаға рөл беремін. Өзім жақсысын алып аламын. Сол мен ана жерде атыспақ ойнаймыз, жаңағы тығылыспақ, сонымен бірге кино түсіреміз, бәріміз арманда, мен анау Чадияров боламын, мен Төлеген боламын, соған кәдімгідей сенеміз бәріміз. Кейін мен жаңа өнерге келгеннен кейін достарым айтады, арманыңа жетіпсің ғой деп. Ей, не болды сен білесің бе, өстіп бәрімізді қинап жедің ғой дейді. Кино түсіріп, бәрін актер қылып қинап жедің ғой дейді. Міне соған да жетіп жатырмыз. Өміріңде балалық кезден есте қалған бір ерекше оқиғалар бар ма? Бір екі оқиға менің есімде. Оның бірі, мен атқа жақын болдым, мен Тайғасқа деген құнаным болатын. Өзі құлын кезінен өзім асыраған. Сол 3 жасқа келген кезде өте бір керемет бір өсті. Мен жаңағы каникулда сол фермада боламын дағы, малдың астында. Сол мен сабаққа кетіп қалам. Мен сабаққа кетіп қалған кезде, оқуға кетіп қалған кезде ағам бір досына беріп жіберді. Анау болмай, көкпарға керек деп жаңағы құла түсіп алып кеткен, орнына басқа ат беріп кеткен. Мен каникулда жазда келсем Тайғасқа жоқ. Содан мен еңіреп жылаймын, мана ағам ұрсат маған, болды жоқ енді деп. Ол жаңа көрші ауылда, көрші фермада, ол бір 25 шақырым. Сонымен не істеймін мен? Алдымдағы жаңағы атты міндім дағы, мен айттым, ағам айтты, мен сиырды былай арай жаяйын дедім да, сиырды шығарып жібердім, өзім кеттім жаңа. Сонда 5-ші класс оқимын. Көрші сол тіке баруға болады, тіке барсам біліп қояды деп, көрші ферманы айналып барып жаңа ауылдың шетін тығылып отырмын. Самат деген кісі жаңа көріп отырса білетін шығар. Самат деген кісі
жаңағы қораға барып та жаңа атқа жем беріп қайтып кіріп кетті. Жаздың күні күн ыстық қой, күндіз. 11 жастасың сонда. Иә, үштің кезі. Біліп отырмын, қазір атқа су берді, қазір барып түсте ұйықтайды бәрі. Сағат 3. Кірді, отырым, үн жоқ. Кірдім дағы атты жетектеп алдым, қарасам тайғасқа тұр жаңа. Жемдеп әбден семірді жаңа. Өзінің атын байладым да тайғасқан мен де қаштым. Ауылға үйге алып келдім да, үйші ана ағама көрсетпеймін ғой, ағам ұрса ма деп қораның түбіне байлап қойдым. Енді не істеймін түнде? Ертесі күні қарасам ағам күледі жа. Ұрса ма деп жүрмін ғой, ағам күледі, келіп бетімнен сүйіп, е мынау қалай алып келдің дейді. Бір қарасам жаңа айтайын деп жатсам жа, машина келе жатыр жа, Саматтың машинасы. Ой, бұл ағам айтты, барана жаққа кет деді. Соны ар жаққа барып жаңа бұрышта тығылып отырмын жаңа. Самат келді дағы ағам мен амандасып. Ей, анау кім, анау інің қайда деді. Ей, інім мал бағып кетті деп тұр жаңа, мен тығылып отырмын жаңа. Ой, әкең анау кеше атталып кетті ғой деп. Сосын ағам айтты, Самат, енді сен енді неғылмай, бала ғой, екі күн ішінде жылады. Не істейсің енді, болды қала берсін сен деп, бердім деді. Соғала бердім дегенде жаңа нені керегенін ұстап отырып жылап отырмын ғой жаңа. Тайғасқам қалатын болды ғой деп жаңа. Сол әлі күнге есімде, одан сол тайғасқа әлі күнге дейін мен түсіме кіреді. Сол атым әлі күнге дейін түсіме кіреді. Одан кейін сол кішкентай атпен бала күнінде сол 4-ші кластың ар жақ бер жағы жаздың күні қамыста адасып кеткен бар. Ол кезде енді көкпарға барасың, неге барасың, кішкентай баласың ғой, ағамыз көкпарға кетіп қалады. И сол көкпар көріп жүріп жаңа малды қайырмаған ба? А бізде үлкен көл бар, қамыс оның барлығы. Мал кетіп қалған. Сонымен жаңа балалық қой, ағам келсе ұрсатын болды, мал келмейді деп кетіп қалған мен. Малды іздеп. Ал мал басқа жолмен үйге келіп қойған. Ағам түнгі сағат 10-11 көкпардан келсе жеңгем отыр жаңа азамат жоқ. Күн батып кеткен қап қараңғы. Бүкіл ауыл болып жаңа көршілер болып мен іздеп, мен қамыстың арасымен күндіз жүрген жерлерін білемін ғой жаңа. Сол өзі атпен қамыстың арасымен жүріп кетіп қалғанмын, сонымен бір 20 шақырымда кетіп қалғанмын көлдің арғы басына. Сонымен түнде олар от жағып жатып айтып айқайлап жатып әрең таптым мен. Сонда бір қорқып бір жүрегім қағу жоқ. Жаңағы айқайлап ағам іздеп білетсе, білейін мал не болды екен, жаңа сиыр келді менікі, ұрсар ма екен деген бала ғой жаңа. Ағам жүгіріп келіп атпен жаңа шауып келіп қасыма кіріп бетімнен сүйіп, ей сен есің дұрыс па десе, тәте мал келді ма деймін ғой, мал құрысын, ел болып қорқып жатырмыз деп үйге алып барды жаңа. Десе мал тұр қорада, бәрі келген жаңа. Бүкіл ауыл болғанда сол алтақ үй ғой сол, ауыл деп қоямын жаңа. Біз де сол 10-15 үйдің ортасында өстік қой. Енді мынау жаңағы мен кішкентай кезімде жұмыс істеп 40-тық деген болды бізде, қой қырқатын кез. 40-ын деп қойды бізде. Иә, 40-ын. Сол кезде жұмыс істеп 120 сом ақша жазды маған. Соны мен әжемнің қолына апарып бергенде әжем, әкем, шешем бір қуанып жаңа кәдімгі. Ай, осы тентек болдық қой, шал кемпірдің қолында өскен. Ай, мынау да адам болады екен ғой деп қуанған кездер болған. Сол есімде қалып қалған. Сен сондай әке шешең бір қуанған кездер болды ма? Бір жетістігіңе, мектепте болсын, оқуда болсын. Мен жазда қырманда жұмыс істедім. Сол кезде тура өзің айтқандай, жаңағы қырманда жұмыс істеп, ол кезде мен 80 сом алдым. Иә. 80 сом деген кәдімгідей 40-ын ақша жаңағы 3 ай жұмыс істедім қырманда. Ол кезде енді екі велосипед қой? Иә. Әкем жаңа барма десе де болмай, жаңа өйткені мектепке келдік. Мектептегі достарымыз, класстастарымыз барамыз деді. Барамыз деген мен де барамын деді. Әкем мен шешем айтты, ой, нең бар, кенжемін, еркемін, барма деп, жоқ, барам деп, қырманға, жаздай қырманда жұмыс істедім. Менің атым қожаны көріп алған. Иә, жаңа қырманда күрекпен, жаңа одан кейін ең несі үйде жаңа машина айдайтын шоферлер бар. Машинаға қызығам. Бір аға бар, Леспек деген. Сол кісі машинасын айдатады, жүргізеді маған. Соны маған айтады, сен маған тамақ әкелмесең, бұл үйге барамын да жаңа мамам айтты, мама тамақ берші, не бар? Балалар ана жақта аш деп. Мамам тамақ жасап береді жаңа, алып барамын да Леспекке беремін жаңа, тығып ешкім көрсетпей жаңа, аға міне сізге тамақ әкелдім деп жаңа. Ол тамағын ішіп отырды. Сонда машинаны сол ары келсе 10-ақ метр жүргіземін сол. Соған мәзімін сол жаңа. Сол үшін бір күн дәбет берен. Содан кейін жазда жұмыс істеп, сентябрь жаңа 42 болардың алдында жаңа августта жұмыс бітеді, қырман бітеді, сол айлығымызды береді. Үйге келіп жаңа ақшаны берген кезде, ой, үйде жаңа той, балам жұмыс істеп, сонда алдындағы ағаларым жұмыс істемегендей, әкем сол ағаларыма айтады, көрдіңдер ма мені? Азамат жаздай жұмыс істеп, 80 сом алып келді деп. Ағалар міндеме етіреді жаңа, өздері жұмыс істемейді. Олар да жұмыс істеп жатыр, олар да тауып жатыр. Бірақ кенжесінікі бөлек қой. Сондай қызықтар болған.
Сіз қалай ойлайсыз, өзіңіздің өміріңізді қай жанрға жатқызасыз? Мелодрама шығар. Мелодрама. Драма шығар деп ойлаймын. Өйткені мен шындығында да мен балалық шағымның барлығы керемет өткенімен менің енді өмірім бір өте бір жеңіл болды деп айта алмаймын. Мен көп қиындықты көрдім. Бірақ енді қазір оның барлығын айту қаншалық қажет екенін білмеймін. Десе де менің актер болып қалыптасуыма, менің азамат болып қалыптасуыма көп сол өзім көрген қиындықтар әсер етті. Мынау ана күні мен мына театр деп ортасында жүгіріп жүріп, біздің бағдарламамызға уақыт тапқаныңызға рахмет. Рахмет. Мынау өнерде әр уақытта осындай биік шыңнан басына шығып, одан ары қарай тағы да шың көріне берсін. Шыққан биігіңіз ұзағынан болсын дейміз. Үлкен рахмет. Ал енді құрметті телекөрермен, бізге берілген уақыт осыменен тәмам. Келесі кездескенше аман-есен болыңыздар.